Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Асетов Амангелді Гумарович. Кезекті сабақта қарастыратын есебіміз олимпиадалы сипаттағы есеп. Бұл түрдегі есептер олимпиадаларда, регаттарда сонымен қатар математикалық сауаттылықтан ұлттық бірыңғай тестілеуде кездеседі. Суретте үлкендік төртбұрыш берілген және ол қабырғаларына параллель кесінділер арқылы 4 тік төртбұрышқа бөлінген. 3 тік төртбұрыштың ішінде олардың аудандары жазылған. 4-ші кішкентай тік төртбұрыштың ауданын, яғни x-ті табу керек. Сонымен есептің шарты. Үлкен тік төртбұрыш суреттегідей 4 тік төртбұрышқа бөлінген. x-тің мәнін, яғни 4-ші тік төртбұрыштың ауданын табыңыз. Мен бұл есепті шешудің бір тәсілін көрсетемін. Мен суреттегідей төрт кесіндінің ұзындықтарын A, B, C, D арқылы белгілеймін және ерекше болу үшін мен оларды қызыл түспен жазып отырмын. Бірден түсініп отырмыз. Сол жақ жоғарғы тік төртбұрыштың ауданы A көбейтілген B 30-ға тең. Сол сияқты төменгі сол жақтық төртбұрыш пен жоғарғы оң жақтық төртбұрыштың қабырғаларын A, B, C, D-ны көк түске боядым. Не үшін бұлай бояғанымды сіздер түсіне бастаған шығарсыздар. Егер түсінбесеңіздер, әрі қарай түсінетін боласыздар. Қызыл түспен жазылған A, B, C-ны көбейтеміз және көк түспен жазылған A, B, C-ны A, D, B, C түрінде көбейтеміз. Әрине, бұл екі өрнектің мәні тең болады. Және қараңыздар, біз A-ны топтаймыз және C-ны топтаймыз. Оң жағында A-ны топтаймыз және B мен C-ның көбейтіндісін топтаймыз. Жоғарыда айтып кеттім, A-B деген ол мына тік төртбұрыштың ауданы, яғни 30-ға тең. D-C деген ол X болып тұр мынау, немесе C-D. A-D дегеніміз ол 62-ге тең болып тұр. Ал мына көкпен боялған B-C ол 45-ке тең. Енді апарып осы қоршап қойған, яғни топтаған жұптардың орындарына мына сандық мәндерін қоямыз. Нәтижесінде бізде мына түрдегі қарапайым теңдеу шығады. Белгісіз көбейткішті табу үшін көбейтіндінің мәнін белгілі көбейткішке бөледі деген ережені қолданып біз x-тің мәнін табамыз. Сонымен біз x-ті есептейміз. X-ті табу қиын емес. Ережені айтып кеттік. Белгісіз көбейткішті табу үшін көбейтіндінің мәнін белгілі көбейткішке бөлеміз. Соңғы алынған өрнекте алдымен алмында 45 пен бөліміндегі 30-ды 15-ке қысқартамыз. 45-тің орнында 3 қалады, ал 30-дың орнында 2 қалады. Содан кейін алымында 62 мен бөліміндегі 2-ні 2-ге қысқартамыз. Бөлімінде 1 қалады, алымында 62-нің орнында 31 шығады. 31-ді 3-ке көбейтеміз, 93 болады. 1-ге бөлгенде 93 шығады. Сонымен бізде есептің жауабы x-тің мәні 93-ке тең. Дәлірек айтқанда 93 квадраттық бірлік болады. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта математикадан әртүрлі деңгейлердегі олимпиадалар мен регаттарда кездесетін, сонымен қатар математикалық сауаттылықтан ұбт-да кездесетін бір геометриялық есепті толығымен талдадық. Мен өзімнің тәсілімді ұсынып отырмын. Әрине, бұдан бөлек бұл есепті шығарудың бірнеше тәсілі бар. Сіздер өздеріңіз шығарып көріңіздер. Каналға жазылмаған оқырмандар болса, каналға жазылыңыздар. Мен бұдан әрі де математика мен математикалық сауаттылықтың есептерін талдап, каналға жүктеп отыратын боламын. Егер материал ұнаса, лайк қойыңыздар, ұнамаса, дизлайк қойыңыздар. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Келесі кездескенше.